Өткен жылы еңбек бағдарламасының аяқталуына байланысты халықты шағын несиелендіру кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жобасы аясында жұмыс жүргізіледі. Жемісті жобаның жетістіктері қандай? Шалғай елді мекендерде өз нәтижесін көрсетті ме? Тілші тарқатсын. Тараз қаласы әкімдігінің халықты жұмыспен қамту орталығы тарапынан қала аумағында орналасқан шалғай аудандарына жылжымалы қызмет көрсету жұмыстары жүргізілді. Олар Құмшағал және Массив Қайнашалғай аудандарының тұрғындарымен кездесіп, ұлттық жоба аясында көрсетілетін қызмет түрлері бойынша түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Былтыр жылы біз еңбек бағдарламасы аясында жастарды 585 жастармен қамтыдық, яғни жұмыспен қамтудың белсенді шараларына тартылды. О жерде 3250 кісі бізде тұрақты жұмыспен орналасты, 1800-ден астамы жұмыспен қамтудың белсенді шараларына тартылды. Ол дегеніміз еңбек бағдарламасының 3-ші бағыты аясында жастар практикасы, қоғамдық жұмыс, алғашқы жұмыс орындары осы сияқты белсенді шараға тартылып, былтыр жылы жоспарды біз асыра орындадық. Биылғы өзгерістерге тоқтала кетсек, 2021 жылы жаңа бизнес идеяларды іске асыруға арналған мемлекеттік гранттар көлемі 200 айлық есептік көрсеткіш болса, 2022 жылдан бастап 400 айлық есептік көрсеткішке дейін көтеріліп отыр. Сонымен қатар, үміткердің тұрғылықты мекенжайы қалада 1 жыл тіркеуде тұру болу міндетті. Қазіргі таңда жұмыссыздықтан қоғамдық жұмыспен қамту орталығына барып жұмыссыздыққа тіркелдім. Қазіргі кезде жастар орталығында қоғамдық жұмысқа уақытша тіркелдім. Онымен қатар өз мамандығым бойынша жұмыс қарастырудамын. Мемлекет тарапынан осындай бағдарламалар болып жатса, ауылымыздың тұрғындары және жастары жұмыссыз болмайтын еді. Сонымен қатар, биылдан бастап ұлттық жоба аясында күміс жасы, ұрпақтар келесім жарты жобалар іске асырылуда. Нәтижесінде 50 жұмыс орындары ашылып, бүгінгі таңда 29 жасқа дейінгі 5 жасты жұмыспен қамтылды. Және бұл жұмыстар жалғасын табатын болады. Гүлдана Бақтыбай, Ерболат Шақаш, 77 News.